Қазақстаннан Түркияға жасалатын экспорт былтыр 60%-ке өсіп, 4,8 миллиард долларға жетті. Қазақстан сауда және интеграция министрлігінің мәліметінше, түрік елін дүрліктірген зілзала арадағы тауар тасымалына кесірін тигізе алмаған деп жазады Литер. Қазақстаннан Түркияға және Түркия арқылы өтетін экспорттық және транзит ағынына тоқталсақ, негізінен отандық тауарлар Мирсин айлағы арқылы өтетінін айтқан жөн. Сонымен қатар қазіргі уақытта біздің елшілікке де, ХТЖ Экспресс компаниясына да қазақстандық жүк тасымалдаушылардан ешқандай өтініш түскен жоқ деп мәлімдеді сауда министрлігі. Ақтау және Құрық теңіз айлағы арқылы өтетін Транскаспи халықаралық көлік жолы қазақстандық экспорт пен транзиттік жүкті тасымалдаудың негізгі баламалы бағыты саналады. Бұл бағыт арқылы жыл сайын 6 миллион тонна жүк тасымалданады. Мұнай химия өнімдері, қара және түсті металл, көмір, ферроқорытпалар, астық және өзге де тауар түрлерінен тұратын қазақстандық экспорттың басым бөлігі қазірдің өзінде Транскаспи халықаралық көлік жолына икемделіп жатыр. Бүгінде шығыс-батыс Транскаспи дәлізі туралы 4 жақты декларацияға қол қойылды. Қазақстанда атом электр станциясы салынатын жерді таңдаған кезде аймақтың сейсмикалық белсенділігі ескерілетін болады. Энергетика министрлігі өкілдерінің айтуынша, Алматы облысының жер сілкіну қаупі бар қатерлі аймақта орналасқанына мән беріледі. Біз техникалық экономикалық негіздеменің аясында және құрылыс жұмыстарын жүргізу үшін жобалық негіздемені дайындаған соң нақты орынды таңдаймыз. Құрылыстың әр кезеңінде сейсмикалық белсенділік ескерілетін болады, деді Хасенов. Бұған дейін энергетика министрі Болат Ақшолақов атом электр станциясын саларда асығыстық танытпау керектігін атап өткен еді. Былтыр станция салуға лайықты жер таңдалды. Енді бұл ұсынысты облыс халқы, атап айтқанда үлкен ауылының тұрғындары мақұлдауы тиіс. Олардың шешімі осы құрылыстың тағдырын шешпек. Теңіз деңгейінің көтерілуіне байланысты кейбір мемлекеттердің су астында қалып, жер бетінен жойылып кетуі мүмкін. Бұл туралы Біріккен Ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерриш осы ұйымның қауіпсіздік кеңесінің отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, шағын аралдағы мемлекеттер ғана емес, әлемдегі дамыған елдердің көбінің жағдайы қиын. Әсіресе жағалаудағы аудандардың ахуалы мәз емес. Теңіз суының көтерілуінен балық шаруашылығы, ауыл шаруашылығы және туризм зардап шегіп отыр. Егер жаһандық орташа температура не бары 2 градусқа көтерілсе, теңіз деңгейінің көтерілуі 2 есе артуы мүмкін. Ал температураның одан әрі жоғарлауы теңіздің тасуына түрткі болады. Қалай десек те, Бангладеш, Қытай, Үндістан және Нидерланды сияқты елдерге қатер төніп тұр. Құрлықтағы мегаполистердің де жағдайы мәз емес. Әсіресе Лагос, Мапуту, Бангкок, Даку, Джакарта, Мумбай, Шанхай, Копенгаген, Лондон, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Буэнос-Айрес және Сантьяго шаһарлары мұның ауыр зардабын тартады, дейді Антонио Гутерриш. Теңіз деңгейінің көтерілуі Фиджи, Вануату және Соломон аралдарындағы халықты басқа жерге қоныс аударуға мәжбүрлеп, тұрғындар бұрынғыдан да тығыз шоғырлана бастады. Біріккен Ұлттар ұйымы басшысының айтуынша, бұл мәселені шешу үшін үш бағытта жұмыс жүргізу керек. Біріншіден, әлемдік қауымдастық көмір қышқыл газының шығарындыларын азайтуға күш салып, климаттың өзгеруіне қарсы күресті жалғастыруы тиіс. Екіншіден, дамыған елдердің дамушы елдерге қол үшін созып, климатты қаржыландыру бойынша 100 миллиард доллар көлемінде көмек көрсетуін міндеттеу керек. Халық саны бойынша Қытайдың өзін басып озған Үндістан билігі ел тұрғындарының санына жете алмай отыр. Рейтерстің хабарлауынша, коронавирустың кесірінен соңғы санақты тоқтатуға тура келген. Енді техникалық және логистикалық қиындықтарға байланысты халық санағының қашан өткізілері белгісіз. Соңғы санақ туралы ақпарат болмаған соң, біздің бағалауымыз 10 жыл бұрынғы мәліметтерге негізделді. Сондықтан іс жүзіндегі жағдай басқаша болуы мүмкін. Дегенмен тұтыну шығындарының есебі осыған негізделген. Елдегі еңбекке жарамды халықтың үлесі де осы дерек арқылы шығарылады. Мемлекеттік қаржы және саясат ұлттық институтының ғылыми қызметкері Рахна Шарма осылай дейді. Ал үкіметтегілер санақ процесін жетілдіріп, заманауи технологияның көмегіне сүйенуді мақсат етіп отырғанын жеткізді. Сондықтан бұл жұмыстар кейінге қалдырылыпты. Рейтер агенттігінің жазуынша, бұған дейін оппозициялық партиялар Үндістан үкіметін халық санағын кешіктірді деп айыптаған еді. Олардың айтуынша, ел билігі келер жылы өткізілетін ұлттық сайлау қарсаңында жұмыссыздық туралы жағымсыз деректерді осылай жасырғысы келіпті.